Армысыздар, осы сағатқа келіп түскен ең маңызды жаңалықтарды қысқа-нұсқа назарларыңызға ұсынамыз. Студияда Асылбек Тойбек. Қасым Жомарт Тоқаевтың шақыруымен Қазақстанға мемлекеттік сапармен Қытай төрағасы келеді. Си Цзиньпиннің сапары 2-ші және 4-ші шілде күндері өтеді. Сондай-ақ ол Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше мемлекеттер басшылары кеңесінің 24-ші отырысына қатысады. Президент Қасым Жомарт Тоқаев Синьхуа агенттігіне жазбаша сұхбат берді. Онда мемлекет басшысы Қазақ-Қытай стратегиялық серіктестігін жан-жақты дамыту үшін атқарылып жатқан жұмыстарға тоқталған. Атап айтқанда, Қытайға сапары барысында жасалған уағдаластықтар аясында визасыз режим енгізілді, 3-ші теміржол өткізу пункт салынады, өзара мәдени орталықтар құрылады. Қазақстанда Қытайдың іргелі жоғары оқу орындарының филиалдары ашылады. Бұдан бөлек президент сауда-экономикалық байланыстарға да тоқталған. Елдер арасындағы тауар айналымы өткен жылы 41 миллиард долларға жеткен. Қазір Қытай Қазақстанның ең ірі шетелдік инвесторларының алғашқы төрттігіне кіреді. Былтыр шамамен 2 миллиард доллар тікелей инвестиция келген. Сонымен қатар Қасым Жомарт Тоқаев Шанхай ынтымақтастық ұйымының халықаралық аренадағы рөліне тоқталған. Қазақстан президенті мен Қытай төрағасы осы жолғы кездесуде қандай мәселелерді талқылайды? Бұл туралы Қытайдың еліміздегі елшісі Джан Сяо Қазақпарат халықаралық агенттігіне берген сұхбатында айтты. Дипломаттың айтуынша, Си Цзиньпиннің бұл сапары ең алдымен өзара саяси сенімді білдіреді. Екіншіден сауда-экономикалық байланысты нығайтуға ұмтылыс. Екі ел арасындағы алыс-беріс биыл 5 айда 17 миллиард доллардан асқан. Бұл өткен жылдың осы кезеңімен салыстырғанда 18%-ға көп. Үшіншіден мәдени-гуманитарлық байланысты кеңейту. Визасыз режим екі ел арасында барыс келісті өтті. Биыл Қытайда Қазақстанның туризм жылы деп жарияланды. Елімізде Қытайдың кәсіптік білім беру халықаралық ынтымақтастық жобасы іске қосылды. 4-ші халықаралық ынтымақтастық Си Цзиньпин Қазақстанға мемлекеттік сапар аясында Шанхай ынтымақтастық ұйымының жиынына қатысып, ғаламдық қауіпсіздікті нығайтуға үн қосады, деді Қытай елшісі халықаралық Қазақпарат агенттігіне берген сұхбатында. Астанада Шанхай ынтымақтастық ұйымының саммитіне қызу дайындық жүріп жатыр. Қалада қосымша қауіпсіздік шаралары енгізілген, полицияның жеке құрамы күшейтілген режимде жұмыс істейді. Қалаға кіреберісте полиция бекеттері қойылды. Тәртіп сақшылары құжаттар мен көлікте тыйым салынған заттардың бар жоғын тексереді. Алайда Ішкі істер министрлігінің ақпараты бойынша қала маңындағы елді мекендерден елордаға кіру үшін жолдар жабылмайды. 3-ші, 4-ші шілде балабақшалар жұмыс істемейді. Әкімдік саммит өтетін күндері мекемелерге қызметкерлердің 70%-ын қашықтан жұмыс істеу форматына ауыстыруды ұсынып отыр. Себебі бір қатар көшелердің жолдары жабылады. Бірақ әуежай рейстерінің кестесі өзгермейді. Естеріңізге салайық. Бұған дейін Қорғаныс министрлігі Астана аспанда ұшып жүрген ұшақтарға қатысты түсінік берді. Айтуларынша, әуе шептерін күзету мақсатында оқу-жаттығу жүріп жатыр. 1-ші шілдеден бастап орман және табиғат қорғау қызметкерлерінің жалақысы көбейеді. Бұған бюджеттен 8,5 миллиард теңге қарастырылған, яғни орман өртін сөндіру станцияларының, орман мекемелерінің, табиғат қорғау ұйымдарының қызметкерлері жалақыларына 100% үстемақы қосылады. Үкімет басшысы тиісті қаулыға қол қойды. Сондай-ақ 113 авиациялық күзет өрт сөндіруші десантшыларының айлығы артады. Демек 3300-ге жуық қызметкердің жалақысы өседі деген сөз. Ал елді мекендердегі орман шаруашылығы мекемелерінің қызметкерлеріне қосымша ақы жергілікті бюджеттен төленеді. Артық салмаққа айыппұл салынады. Түркістан облысында жүк тасымалдаушылардан жыл басынан бері 232 миллион теңге жол алымы өндірілген. Мұның бәрі мемлекеттік бюджетке түсті. Ауыр жүк көлігіне артық жүк тиеп алғандарға 50 миллион теңге айыппұл салынған. Көліктік бақылау инспекциясының мәліметінше, оның көбі автоматтандырылған өлшеу құралдары арқылы салмағын тіркетпеген. Сондай-ақ арнайы құжатсыз жүргендер де бар. Инспекторлар заңда белгіленген нормадан 1 тонна асырып тауар тиеген жүк жөнелтушілерге де 5 миллион теңгеге жуық айыппұл салған. Сонымен қатар ақылы жолдардың ақысын уақытылы төлемегендерге қатысты 74 іс тіркелген. Айта кетейік, ұлттық сапа орталығының мәліметінше ауыр жүк көліктерінің кесірінен республикалық автожолдарға орасан зор зақым келеді.
Әзірге айтарымыз осы, өзге де күннің маңызды жаңалықтарын қорытынды шығарылымда айтамыз. Эфирде кездескенше, сау саламатта болыңыздар.